Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен чизкейк жасайтын боламыз. Ол үшін бізге алдымен сүзбелі ірімшік, кілегей, қант, лимон соғы және жүгері крахмалы, жұмыртқа керек болады. Бұның бәрі үй температурасында 2 сағат тұру керек. Ең алдымен сүзбелі ірімшікке қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Достар, менің арнамда түрлі рецепттер бар. Тіркеліп, маған қолдау көрсетіп кетіңіздер. Жүгері крахмалын қосамыз. Егер жүгері крахмал болмаса, онымен алмастырсаңыз болады. Лимон шырыны 2 ас қасық және жұмыртқаны бір ыдысқа осы араластырып аламыз. Енді кілегейімізді ақырындап құйып араластырып аламыз. Чизкейкті көп араластырудың қажет жоқ миксермен. Құрамдары араласқанша араластырамыз. Алдын ала пешіміз қыздырып аламыз. Және формамызға осылай пергамент қағазды сыртына дейін шығарып саласыздар. Негізі 18 диаметрлік форма болса, өте күшті көтеріледі. Менікі үлкенірек болды. Осылай жақсылап қозғалтып, орын-орнына толтырып аласыздар. Духовкада 200 градуста 40 минутта пісетін болады. Міне чизкейк дайын болды. Осылай беті күйіңкіреп піседі. Бұл ыдысымыздан 3-4 сағат суытып қоямыз. Содан кейін барып алып, холодильникке 2 сағат салып қойсаңыздар болады. Өте керемет болып шықты. Достар, жасап көріңіздер. Сіздерге міндетті түрде ұнайтын болады. Ас болсын.